Бір жарым ай үзілістен соң Елорда көшелерінде қоғамдық көлік қатынасы қайта жанданды, бірақ барлық бағыттағы қозғалыс қатаң санитарлық талаптарды сақтау керек. Яғни жүргізушілер мен жолаушыларда бетперде мен медициналық қолғаптар болуы шарт. Бір қызығы, жолаушылар автобус ішінде әлеуметтік арақашықтықты қалай сақтайтынын білмей басы қатып жүр. Ал ол қатаң сақталуы тиіс талаптардың бірі. Автобустарда да тек қана ішінде қала ішінде қатынайды. Елорда мен қоңсылас елді мекен дерге қатынау келесі кезеңге қалып отырым. Елорда көшелеріне жан бітті деген осы. Көлік пен автобустардың ағынына бір дамыл жоқ. Міне бүгін ай жарымдай тиімнан соң маршруттар қала ішіндегі қатынасты қайта бастады. Қоғамдық көлік ішінде әлеуметтік қашықтық сақталады дегенге сену қиын әрине. Біреу оған мән бермесе, енді біреулері сескенетіндерін айтады. Бірақ амал жоқ. Карантин әлі аяқталған жоқ, қорықпайсыз ба автобус отырған? Неге? Аузымыз бәрі не ғой? Маскада жүрміз ғой, балам. Жоқ, қорықпаймын. Қорқама, что делать? Работа. Төтенше жағдайға дейін онлайн төлемдердің көлемі 98% құраған екен, ал қазіргі уақытта карантин аяқталмайынша қолма-қол төлемдерге мүлдем тыйым салынған. Сондай-ақ жолаушылардың барлығында бетперде болуы шарт. Ал жолаушылардың арасында 1 метр қашықтық сақталуы керек еді. Бірақ сақтықтың бұл амалын қаперігеліп жатқандарды аңғармадық. Автобус бағыттарының арасында айтарлықтай үзіліс байқалады. Әзірге 400-ге жуық автобус жұмылдырылып отыр екен. Бүгін автобустардың барын бүгін жүргіздік қой. Бүгін ертең біз бүгін осы пассажир поток дейді ғой, енді осының барлығын байқаймыз, зерттеп байқап көреміз. Қаншалықты бүгін адамдар жолға шықты, осы жеткілікті ме бұл автобустар? Егерде ол жеткіліксіз болса, ертең яғни біз осы автобустар парктармен жұмысты бастап, басқа да автобустар бар ғой енді қазір, солардың барлығын қосудың жұмыстарын жасаймыз деп ойлаймыз. Жолаушылар тасымалымен айналысатын компания әр бағыттың басында және соңында залалсыздандыру жұмыстарын жүргізеді. Егер жедел штабтың шешімі шықса, Елорда мен қоңсылас елді мекендерге де қоғамдық көліктердің қатынасы қайта басталады. Айта кету керек, сәуір айына жол жүру карталарына ақша құйғандардың қаржысы бұл айда автобустар жүрмегендіктен мамыр айына көшіріледі. Ал қоғамдық көліктердің қатынасы таңғы 7-ден кешкі 9-ға дейінгі аралықта болады. Нұрғанат Омарұлы, Владислав Голубцов, Роман Расулов, КТК.